Спорт саулықтың ғана емес, рух қайсарлығының еріктіктің кепілі. Қазіргі кезде көп еркектердің ұсақталып кетуі, сөзінде тұрмауы, ешқандай спорттың түрімен айналыспауында дейді білетіндер. Қайырлы кеш, қымбатты көрермен. Жетісу арнасының эфирінде әкелердің әңгімесі хабары. Студиямыздың бүгінгі қонағы Атлант Олимпиадасының жүлдегері, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген спорт шебері Мамыров Мәулен Сатынбайұлы. Студияға қош келдіңіз. Ассаламу алейкум. Мәулен аға, жалпы спорт адамның мінезін қаншалық шыңдайды? Шынымен жасқаншақ балалар спортпен айналысқанда өзгеріп кете ме? Міндетті түрде олай болады, себебі спорт адамның мінезін шыңдайды. Спортпен айналысқан бала мінезі пайда болады. Ол біріншіден қоғамға үйренеді, қоршаған ортаға. Өзіне сенімділік пайда болады баланың. Еңбек етуді, еңбек не екенін түсіне бастайды бала. Сол себептен спортпен айналысқан балаға өте пайдасы зор. Мен ойлаймын, жеңіле де біледі. Иә, жеңісті де көреді, жалпы шыңдалады ғой бала. Сол себептен жаңа айттым ғой, өзіне өте бала сенімділік пайда болады, жаңа жасқаншақтық, соның бәрі бойынан кетеді баланың. Мамыров Мәулен Сатынбайұлы, Алматы облыстық олимпиадалық резервтер дайындау орталығының директоры, еркін күрестен олимпиада ойындарының жүлдегері, Қазақстан Республикасының көп дүркін чемпионы, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген спорт шебері, Қазақстанның құрметті спорт қызметкері, бірінші дәрежелі Айдын орденінің иегері, Талдықорған қаласының құрметті азаматы. Жалпы өзіңіз осы спорттан бір зиян шеккен кезіңіз болған жоқ па, Мәулен аға? Спорттан зиян шекпейді адам. Ол спорт тек қана алдыға сөйлейді ғой, жақсылыққа тәрбиелейді ол. Себептен зиян жоқ. Мысалы біреулер айтады, спортпен айналысқанда жаңағы жарақаттар көп болады дейді, профессионалды аурулар пайда болады дейді. Бірақ қанша былай өмірді қарап отырып қой, жай сау адамның өзі іштемемен айналыспаған тура сонда спортшы сияқты ауырады ол. Ол одан көп ауырады. Одан да көп ауырады ол. Ешқандай ондай қағида жоқ, жаңағы спортпен айналысып осындай ауру болсын деген. Ол адамның өзіне байланысты, жаңағы қалай жаттығу жасайды, қалай жүреді, қалай тұрады, жаңағы режим дейді ғой, режим сақтап бәрін жаттықтырушылардың бәрін айтқан, жасап жүрсе, бәрі дұрыс болады. Сіздің өмірбаяныңызға үңілсек, 11 дүркін Қазақстанның чемпионы болғансыз. Қаншама айлар, қаншама жылдар үйде болмай сыртта жүрдіңіз. Осы кезде үйдегі бала-шаға тәрбиесімен кім айналысты? Енді жаңа оқу жиын жаттығуларынан бөлек келген кезде өзім айналысам, қалған кездерде әйелім айналысады ғой ол кісі. Өмір бақи сол мен екемізді жаңағы отау құрғаннан бері ол кісі жаңа үйді сол бала тәрбиесімен сөнген жаңағы маған жағдай жасап сол біздің қамымызды ойлап келеді әр күнге дейін. 3 ұлыңыз бар? Иә, 3 ұлым бар. 3 ұлыңыз. Әке жолын қуғандар бар ма? Екеуі де спортпен айналысты, бірақ өзім жаңа балаларды шын айтсам өзім алып келдім, күреспен айналысып міндетті түрде айналысу керек болды. Себебі жаңа бәрі өзім күрескер болғаннан кейін ойладым, балаларымда солай күресетін шығар, бір менен де асып кете ме деген сияқты бір не болды да үміт болды. Содан балаларым бірақ айналысқан, бірақ спортқа деген жаңағы күреске деген мысалы жаңа махаббаттар олардың ашылмады. Енді бір нәтиже көрсету үшін бала спортты жаңа айналысқан спортын жақсы көру керек та. Сол спортты өте жақсы көріп, алдынан мақсат қойып, арғата көп еңбек етсе, сол кезде ғана шығады. Бірақ мен балаларым жаңа спортқа деген махаббат олардың жата ашылмады. Бірақ спортпен айналысты, мен айтқаным жасады, ол жеткіліксіз да. Бірақ бәрібір де ол спорттың пайдасы, қандай да адам болмасын, оған пайдасы тиеді. Жақсы, дұрыс адамант. Мүмкін балаларыңызға спорттың басқа түрі қызық болған шығар, е? Мүмкін ол спортты бұлай қарасаң кейбір кезде таңдау беру керек та, балаға да кейбір кезде таңдау да беру керек. Бірақ мен бірден күреске алып бардым оларды. Сол себепті солай болып тұр. Мәулен аға, өзіңіз қандай бала болдыңыз? Сіздің осы спорт жолын таңдауыңызға әкеңіздің қаншалықты ықпалы себебі болды? Мен енді сондай қалай айтсам болады, зергек болдым үйде, сондай жылдам. Зерек. Иә, зерек болдым, сонымен мінезім өте сондай қайсар, өзім айтқанымнан қайтпай аяғына дейін де сондай шақар мінезді болдым, өзім кішкентай болсам да. Мен енді спортқа келуім, мен біздің ауылда жаңағы тек қана күрес секциясы болды, баяғыда әр ауылда бір-бір спорттың түрі ғана болады, мүмкін екеу-үшеу. Бұл Қаратал ауданы ғой, е? Жоқ, ол Көксу ауданы. Мен Қаратал ауданында тудым да, кейін Көксу ауданына көшіп келдік ғой. Жетішал деген ауылда, сонда бізде күрес секциясы болды. Сонда менің алдымдағы ағаларымның бәрі спортпен айналысқан. Соның ішінде жаңа еркін күреспен. Ол бәрі жаңа облыс чемпиондары болды бауырларым. Қазақстан Республикасының чемпионаттарына қатысып ауылда жүрсе. Мен соларға қарап өсеміз ғой, бір-бірімізге қарап ауылда балалар. Әкенің тәрбиесінен көрі ағаның тәрбиесінің ықпал көбірек болды. Енді ол ағама, мысалы, әкем спортпен айналысуынан қозғау болған. Ол әкем әрқашанда сондай өте сондай ақылды, сондай азамат болды да, білімді. Жаңа балалардың жоғарғы оқу білім алуына, спортпен айналысуына әрқашанда соны қалады да өксі. Сол себептен жаңа менің ағалымда спортпен айналысқаны сол деп ойлаймын. Оған қарап, мысалы, біздер өстік. Олар соның артынан біздер бардық, мысалы, спортқа, жаңа еркін күреске. Сөйтіп, жаңа спортпен айналысып кеттік. Жақсы. Жалпы, әкеңіздің сізге қойған талабын өз балаларыңыздан сұрайсыз ба? Сұраймыз, міндетті түрде. Енді ең бірінші адам болу керек қой бала, жаңағы тәрбиелі болу керек, дұрыс, денсаулығы мықты, білімді, мысалы, жалпы тәрбиелі қоғамға бір пайда келтіретін, мысалы, азамат болса дейміз. Соны сұраймыз баладан. Әкеңіз де сізден соны сұрайтын, е? Әкеміз де бізден сұрайтын, мысалы, ең бірінші жаңағы білімге көп көңіл бөлетін өксі. Менің, мысалы, алдындағы бүкіл жаңа балалардың бәрі жоғарғы оқу орнын бітірді ғой, бәрі, мысалы. Медицина қызметкерлері бар, мысалы, спортта. Сол көмесе осыл екі саланы біз таңладық. Әкеңізден таяқ жеген кезіңіз есіңізде бар ма? Енді әкеміз бізді, әкешемін ешқашанда таяқ жемеппім. Ол кісілер көбінесе жаңа ақылға салатын ғой, ақылға салып. Сол бір қатты бір бізді соғып, бір ұрысқан есімде жоқ ол кісілердің. Бірақ зілді сөзінің өзі жететін. Иә, бірақ жаңағы еркелетіп, бастан сипап, сүйіп, қатты сондай бір не көрсетпейтін, жылы қаса көрсетпейтін, сондай өздері бір жаңағы. Негізі қазақи тәрбие. Иә, қазақи тәрбие. Баяғыда солай болды ғой бәрі. Қазіргі ата-аналар мысалы балалар үшін өліп қалдайды ғой, ас үстіне түсіп. Ол кезде мысалы ондай мен қанша семьяны біздің ғана семьяда емес, бүкіл көп семьяда солай болды. Балалар, иә, солай қатаң қарайтын балаларына. Бірақ ажа жүректілер енді балаларына бұрып тұрғанмен, бірақ көрсетпейтін балаларына. Өз ұлдарыңызда қалай? Қабақпен басқарасыз ба, таяқпен басқардыңыз ба? Қабақпен басқардық қой, қабақпен. Оларды жаңа мен сонда қатты ерке етпедім, шын айтсам. Әлі күнге дейін сол. Нақты. Дұрыс қой, енді ол спортшыға тән мінез. Иә, сондай мінез. Артық сөз жоқ, нақ етер, тоқ етер. Иә, нақ етер, иә. Солай тәрбиелейміз балаларды. Жалпы, өзіңіз көрген тәрбиемен, сіз балаларға берген тәрбиенің арасында айырмашылық көп пе? Әрине бар, айырмашылық бар. Өзі заманға сай ғой бір жағынан. Заманға да байланысты. Біздің әкеміз айттың ғой, әкешеміз кені бізді. Қаталдау тәрбиеледі ғой. Бастан көп сипаламады, мысалы. 6-шы класста, мысалы, бітірген 7-шы класқа интернатқа жіберді. Интернатқа барып түстім. Содан бастап, мысалы, болды, өкіметке тапсырды. Ешқандай, мысалы, артымыздан барып, ана ойбай не өбатыр. Сіз өскен отбасы көп балалы отбасы ма? Иә, бізде семьяда 11 бала болдық, иә, 9 ұл 2 қыз. Сол себептен біз жаңағы ешқандай еркелеген өспедік. Қазақша айтқанда көптің бірі. Иә. 11 баланың бірі сіз ғой. Иә, 11 баланың бірі, иә. Оның әрқайсысын мәпелеп жүретін уақыт жоқ қой. Жүгіріп артынан. Ал қазіргі кездегі мына отбасыларда осы тәрбиеде жіберіп атқан қателігі неде деп ойлайсыз? Енді қазір көбісі неде қалай болсын балалар мүмкін қатты жаңағы еркелетеді, аяйды балаларын. Содан кейін көбісі жаңағы жұмысқа қатты мүмкін беріліп кетіп, балаларына көңіл бөлмей жатыр деп ойлаймын. Иә, тәрбиесі. Содан кейін қазір мына интернет бар, көп балаларға көп ықпалын тигізеді мысалы қоғам жалпы. Сол үшін балаға енді кішкене көңіл көбірек бөлу керек деп ойлаймын. Әлі де сол бапкерлікпен айналысасыз ба? Толық айналыспаймын 100%, но бірақ жаңағы жаттықтырушыларға өзімді көмегімді көрсетіп отырамын. Солармен арасында жаңағы кремге барып, спортшылармен кездесіп, сол ақыл кеңесімді беріп, күресте жаңа әдістерім өзімін жасаған мысалы. Айтып, олардың қателерін түзеп деген сияқты сондай жұмыстар жасаймыз. Бірақ 100% айналысқан жоқпын. Қазіргі балалар, мысалы бір отбасында бір бала, екі бала, ары кетсе үш бала. Төрт баладан жоғарғыларды біз уже көп балалы отбасы деп есептейміз. Сондықтан бір бала, екі бала, үш бала өскен отбасыларда балалардың эгоизмі басымырақ болады дейді. Біздің жіберіп атқан қателігімізде осында қазіргі кезде бала санын азайтып алдық дейді. Мүмкін солай да шығар. Ол да бар, енді көп балалы семьяда өскен балалар сол өмірге деген құштарлығы, бейімділігі мықты болады да. Ол бір-біріне жаңағы выживаемость дейді жаңағы қалыптасу мысалы. Қалыптасу ол кейін құрметке сыйластыққа ұласып кетеді. Бір-бірін сыйлап, бір-біріне құрмет, бір-біріне көмектесу деген сол жаңағы көп балалар семьяда солай жетілген де солай болатын негізінде. Енді жаңағы шынымен де жаңағы аз балалы семьяда эгоизм бар ол. Ол жағы. Не ішем, не жейм, мысалы, бірінші боп тұтынған жақсы көреді балалар. Әйтпесе, 10 бала, 11 бала өскен отбасында ағадан қалған киімді киетін дәстүр бар еді. Бар. Осы кездерде жаңа спортқа барса, сол балалар, сол кезде басқаша өзгереді де бала. Спортпен айналысып жүрген, мысалы, әртүрлі семьядан балалар, оныншы бір семья болды ол. Ән жерге келген кезде, мысалы. Неше түрлі көп балалы семьядан балалар келеді. Жалғыз басты бала келеді мысалы бір-екі бала. Сонда алармен араласып жаңалардан көп тәрбие алады да бір-біріне ше. Енді спорт деген бір-біріне жақындатады ғой балаларды. Сосын өзінше бір семья болып, өзінше бір команда болады мысалы. Сөйтіп олардың мінездері өзгереді, қалыптасуына пайдасы өте зор спортпен. Жалпы қыз балалардың спортпен айналысуына қалай қарайсыз? Қыз балаларға айналысу енді спорттың түріне байланысты дейсіз? Спорттың түріне сөнген жаңа выбор ғой, оның мінезіне қарау керек та. Мінезін болады сондай спортқа бейім, энергичная, сондай бір қыздар болады энергиясы көп мысалы. Соларды мүмкін беру керек болады. Енді оны тоже қарау керек, спорттың түріне қарау керек. Мысалы жаңағы күрес түрлері бар, темір көтеру бар мысалы. Күрес бар, ережесі жекпе-жек бар, ауыр атлетика бар. Қазақтың қызына кемейді? Не только қазақтың қызына, жалпы өше қыздарға мен ойлаймын керек емес депші. Бірақ енді заман солай болып көттірі, сол себептен қазір ондай көпсі тоқтат алмайды. Енді еркек шора қыздар да болады, мысалы. Оларды мысалы қалай бермейсің, мысалы. Түрі де, еркек сияқты, жаңағы, несі де, мінезі де, мысалы. Кейбір қыздар болады, нәзік болып келеді. Сондай жақсы қыздар жаңа спортқа келеді, мүлдем өзгеріп кетеді, керісінше болып кетеді, еркек шора болып кетеді. Сонда бір жақтарда бір жаманда кейбіреулерге көмектеседі мүмкін. Жаңағы өмірде біреулер орын табады, мысалы спортпен айналысып мысалы пайда келтіреді қоғамға, ол да бар мысалы, ол жақтарда бар. Сол себептен енді ары қалай да бұл енді. Жалпы қыз баланың енді спортпен айналысу туралы пікіріңізді естідім. Мына саясатпен, билікпен, басқарушылық жерлерде отырғанына қалай қарайсыз? Тағы да айтамын, енді қыздың, адамның өзінің несіне болмысына байланысты. Сөнген жаңағы болмысы деген дұрыс болар, жаңағы білімді болып, сондай мықты өзінің жаңағы қасиеті күшті болып тұрса, мысалы басқару адам, жаңағы қоғамды басқару, адамдарды басқару қабілеті күшті болып тұрса, сол әкесінен беріледі ғой сондай қасиет мысалы. Неге болмасқа, мысалы неше түрлі еркектер бар ғой мысалы, не анда жоқ, не мұнда жоқ, мысалы өте жуас, мысалы қанша сен оны итермелесең де болмайды да. Тек әйеліне салып қойып отырады. Енді жаратылысы солай. Ол еркектің бәрі күшті емес қой. Әйел адамдардың мықтылар бар арасында мысалы. Бірақ қоғамда әйел адам жаңағы билікте, саясатта жүрген отбасында тәрбиеде кем-кетіктер көбірек кетеді. Табиғатта ба негізінде еркек басы еркек болу керек қой. Еркек мысалы еркек бас дейді, мысалы еркек бәрін қарау керек, бәрін табу керек, мысалы тәрбиелеу керек негізінде. Ну бірақ жаңағыдай нелер болып тұрады. Еркек бас болса әйел мойын дейді. Жалпы бұл тәмсіл сіздің отбасыңызға қаншалықты тура келеді? Енді жалпы былай үйде бүкіл жаңа көп шешімдердің бәрін өзім қабылдаймын бәрін. Бірақ енді әйел адаммен бәрі ақылдасу керек деп ойлаймын, оны сызып тастауға болмайды. Сол әйел деген болған, ол да жаңағы баланың тәрбиесіне араласу керек. Олардың да мысалы білетін дүниелері көп мысалы. Біз білмей, біз көрмегенді олар көреді мысалы. Сол себептен ақылдасып жасалу керек та бұл дүниенің бәрі. Сол кезде мен білем, мен бәрін білем деп жаңағы тек қана өзіңді алдыға итере беруге болмайды. Тыңдау керек, ақылдасу, бірақ соңғы шешімді жаңағы еркек өзі қабылдау керек деп ойлаймын. Негізгі мәселе. Негізгі мәселе, де, ол әйел адам мысалы шешім қабылдай алмайтын жерде қабылдамау керек қой. Әйел кішкене ақыл айту керек та өзінше, өзінің білгенін. Сен оны тыңдайсың да соң керегін аласың. Саралап. Иә, саралайсың да керегін аласың, керек емесін түсіндіресінде бұл өзің шешіміңді айтасын. Солай болу керек. Мәулен аға, сіздің отбасында ақша кімнің қолында? Ақша ол тағылайдың, ол жаңағы әр семейді арғалай, бірақ ақша деген отбасында общий болу керек қой, тоже жаңағы бәрі. Ортақ. Ортақ болу керек, оның қайыққа жаратасын, қайтесін, бәрі тоже ақылдасып жасалатын дүние ол. Ақша отбасына келгеннен кейін бір адам ұстаған, мен өлім кішкене дұрыс емес деп біреудің аузына қарап отырған болмайды ғой мысалы. Ол әр ақылдасып жасалса дұрыс болады да бәрі. Бұл өмірде өз солай деп ойлаймын. Солай ғой, рас. Бес балдық бағалау жүйесімен алсақ, үйде жеңгемен қаншалықты жиі ұрсасыз, ренжісесіз? Менің әйелім жалпы өз сондай өте жуас. Мен әйелім сондай ешқашанда маған қарсы шықпайды. Менің айтқаным заңда, ол кісіге міне солай жаратылысы. Негізі дәстүрлі қазақ отбасы осындай болу керек. Негізінде солай болу керек деп ойлаймын. Негізінде солай болу керек. Бізде осы хабарымызда бір ой бар, түпкі бір мақсат бар, арман бар. Болашақта бір қазақ әкелерінің кодексі жинағын жасасақ па деген. Егер сол жасалатын болса, сіз оның ішіне не қосар едіңіз? Мен ойлайтын едім, менің ойым, әр әке қазақ отбасында баласын міндетті түрде спорттың түрімен айналысуға ықпал ету керек. Баласын жаңағы кәсіби түрде болмаса да өз үшін, өзің денсаулық үшін, салауатты өмір салтын сақтап болашақта мықты азамат болу үшін спорттың түрімен айналысу керек. Қазір спорттың түрлері өте көп қой, мысалы қаншама түрлері бар. Мысалы жаңағы кәсібиден басқа мысалы фитнестер бар, неше түрлі. Сондаймен айналысу керек. Енді болмағанның өзінде әйтпесе өте көп спорттың күрес түрі бар, бокс неше көп қой, енді жүзу, садаға ату дейді, өте қазір конкуренция өте үлкен қазір спортта. Бұл себептен айналысу керек. Мәулен аға, ұлдарыңызбен қаншалықты жақынсыз, қаншалықты ашық сөйлесесіз? Мен ұлдармен баяғыдан өзім ашық сөйлесуге тырысам, қандай да болсын мәселе болса, мысалы ашық сөйлесем. Оларда жаңа ойын жасырмау керек та. Болады бала болғаннан кейін кейбір кездерде әзірде кейбір кезде кішкене жасырып кішкене айта алмайтындар болады. А бірақ жалпы мен ашық сөйлесуге тырысамын. Олар да өзінің ойларын жеткізіп жаңағы не бәрін айта алады да маған как енді олар да үлкен азамат болды ғой қазір. Бұрында мысалы өз ойларыңды жасырмаңдар, ашық айтыңдар деп айтатым, сондай ашық сөйлесуге тырысатын балаларым мен. Ұлдарыңыздың алды міне 20-дан асып кетті. Әні міне құда болуға дайынсыз. Жалпы ұлдарыңыз өзге ұлттың өкілінен келін әкелсе қандай болады? Енді жалпы мұсылмандарда айтады ғой, еркек балаға қай ұлттан алса да болады, соның қыз қонақ дейді, мысалы қай отбасына барады, мысалы сол отбасына сіңіп, мысалы сол дінді алу керек, сол дінді жаңа сол ұлт сияқты болып кету керек та, сол болу керек негізінде, бірақ өзінің ұлтыңды алған жөн деп ойлаймын мен. Өз ұлтыңмен құда бол. Иә, ол жөн деп ойлаймын. Менталитет бар, жаңағы сол себептен. А енді басқа ұлттан әкелсең қарсы болмайсың ғой. Еркек болғаннан кейін еркекке болады. А енді мысалы қыз болса, мен мысалы қарсы болады дедім. Қыз тәрбиесі туралы айтудың қажеті де жоқ деп ойлаймын. Жаңағы қыздарымыздың спортқа, саясатқа араласу туралы әңгімені өрбіттік қой. Жалпы сіздің пікіріңізше баланы қай жастан спортқа бейімдеу керек? Спорттың өзінің спецификасы бар, әр спорттың өзінің жас мөлшері бар. Қай спортпен қай жаста айналысу керек екенін, сол себептен ол спортқа апарар кезде, мысалы, жаңағы жаттықтырушылармен сөйлесіп болмаса, қазір интернет дейді, интернетте ашып, қандай да бір сұрақты қойса, бәріне жауап бар ғой, мысалы. Енді адам жаңа тренерге бармай тұрып, соны көріп, қай спортқа балаңды берген еді, қай жастан берген, соны бәрі жазылып тұр, мысалы, қарап, соны алып бару керек баланы. Жақсы. Әкенің негізгі міндеті не? Әкенің негізгі міндеті енді семьяда бас болу, табыс табу, баланы тәрбиелеу, барлық нәрсе, мысалы, үй жұмысынан басқа дүниенің бәрі әке жасау керек деп ойлаймын. Жаңағы әке деген, әкенің орнына әке деген асқар тау дейді ғой, сол себептен біз деген. Бірақ ұсақталып кеткен әкелер, екі сөйлейтін әкелер көбейіп кетті қоғамда. Бар, ондайлар бар. Не себепті деп ойлайсыз? Енді олымдар тоже заманға байланысты, қоғамға байланысты, енді көрген тәрбиесіне байланысты, көрген тәрбиеге де байланысты. Енді оған факторлар өте көп, әкелер жаңа осылай қалыпқа, жаңа осындай кезге жеткенін іш. Енді оны 90 жылдары бәрі көбісі жұмыссыз қалды бір заман болды ғой, сөгізден басталып кетті. Енді қазір ақырын-ақырын бізде қазір заманымыз жақсы болып, мемлекетіміз көтеріліп жатыр ғой, жақсы болып. Соған да байланысты, адам мемлекеттің экономикасына байланысты, идеологияға байланысты бәрі. Соның бәрін болашақта мен ойлаймын, дұрыс болды. Кезінде жаңа бір тоқырақ заманда сөгіде түсіп кетті көбісі. Содан кетті ме деп ойлаймын да мен өзім. Сол кездері қазақтың қыздары, келіншектері мықты екендерін дәлелдеді. Шын мәнде, аладорбаларын арқалап, бір отбасын асырап кетті. Сол дүние әлі күнге дейін қалып қалғандай. Созылып келеді. Өткендегі аналардың мәселесі қозғалып, елдер митингге шығып, үкіметтен талап еткен жерде де белсенді болып жүрген әйел адамдар болды. Еркектердің өні шықпай қалды, шындап келген кезде. Еркектер жаңашы не қаған сияқты кішкене, сынықпаған сияқты біздің еркектер біраз, көбісі. Бұл спорттың тілмен айтып отырсыз ғой? Психологиялық тұрғыдан олардың рухын көтеру керек. Не істеу керек? Рух көтеру үшін не істеу керек? Рух көтеру үшін айттым ғой, ол бәрі жаңа өзіміздің экономикаға байланысты статус, еркектер адамдар жұмыс беру керек, жұмыспен қамту керек, бәрі жақсы ақша табу керек еркектер. спорт сол кезде ақша жақсы тапса, бәрі жұмысы мықты болса, еркектің кішкене рухы көтеріледі, отбасында кішкене беделі көтеріледі. Сонымен арғата бәрі ойлем дұрыс болып кетеді. Спортпен айналысады, адамда жағдайы дұрыс болса, ол басқа, өз-өзін қарап, кішкене басқа жан-жағына қарап, айналасына қарап, рухы көтеріледі ғой. Сөйтіп рухты көтеру керек та. Одан да бөлек, мысалы, енді басқаша идеологиялық жұмыстар ол жүргізіліп жатыр, ол жүргізіледі де. Мен ойлаймын, бірінші себеп ана еркектердің бәріне жалпы жұмыспен қамту керек болашақта. Енді жақсы еңбекақы төлеу керек. Әдебиетке назар аударсақ, жоқшылықта жүріпті, бірақ бір ауылдың мық шегесі болған, жаңағы ноқтағасы болған азаматтардың бар екенін білеміз. Сондықтан бұл мемлекет оларға жақсы табыс беру керек деген бұл фактор болмайтын шығар. Жоқ, енді олар единица ғой. Көптен бір ғой, мысалы. Енді жалпы бәрінің несін көтеру үшін мен ойлаймын, солай болу керек деп. Мемлекет болғаннан кейін... Сізге дейін осы студияға келген ағаларға да осы сауалды қойдым. Сонда бір айтады, бұл біздің ұрпақтың қазір тәрбиеленіп жатқан, осының алдындағы тәрбиеленіп кеткен буынның салт дәстүрді білмеуінен, қазақтың әдет-ғұрпынан, хабарсыздығынан болып жатқан дүние. Әйтпесе, дәстүрлі отбасында әке деген бас, әке айбын, әке айбар. Оғанда мен келсем, бірақ құры сөзбен, құры немен, құрғақ сөзбен, мысалы, ол іске аспайды ол. Ол міндетті ол керек дүниелер, ондай қателіктер де, мысалы, бар ол орында. Бірақ жаңағы айттырым ғой, сен қанша сен жаңағы сөзбен айт, жаңағы неше түрлі жаса, бірақ егер материалдық жағдай болмаса, адам тозады, бәр бос сөз. Материалдық жағдайды жақсарту керек. Енді ең мықты, ең жақсы қазақ әкесінің қасиеттерін айтып жіберіңізші. Қандай болу керек қазақтың әкесі? Қазақтың әкесі мінезді, рухты болу керек. Намыс қой болу керек. Осы. Ең еркекке ең керек дүние намыс қой. Намысқа тырысса, бәрі болады. Ал енді балаларды намысты қылып өсіру үшін не істейміз аға? Әке ретінде. Балаларды тәрбиелеу керек, сөйтіп, спортқа беру керек. Басқа, мысалы, білімдерін арттыру керек, жалпы тәрбиелеу керек қой намысқа, бала кезден айту керек осының бәрін. Көп мысалы нелер баланы бала кезден бәйгеге қосып отыру керек. Иә, баланы бала күрес, жаңа спорт саласында болсын, білім саласында болсын. Иә, дұрыс айтасыз, солай болу керек негізінде. Сонда кем қалып жатса, оны бала намыс көріп өседі. Иә, намыс қойып керек. Қазіргі кезде мына әйел адамдарға арналған курстар, семинарлар, тренингтер өте көп, психологиялық тұрғыда. Жалпы сондай курс, сондай семинар, тренингтер еркектерге керек пе? Болса қатысар ма едіңіз? Мен жалпы өзім ондайға қатыспайтын едім. Маған өзімнің білімім өзіме жеткілікті. Жеткіліксіз болса, мысалы, мен қазір айттым, ғаламтордан қараймын, оқисың аннан-мұнан, оның керек дүниенің бәрі жерде бар ғой, соны өзің оқып, бәрін алуға болады. Сол себептен 21-ші ғасыр болғаннан кейін аузыңды ашып, кімнен ақыл сұраймын деп жүрген Мәулен дұрыс емес деймін. Бәрі қазір, бәрі жерде информация бәрі жерде бар. Сол себептен өзің ізденуің керексің. Енді бір адамдар болады, бір адамдарға мүмкін керекті шығар, әйел адамдары сонда жерлерге көп барады ғой, мысалы. Әйелдердің артына қалған еркектерге менің ойымша керек бұл дүние. Керек, біреулерге керек, тоже адамның өзінің несіне байланысты ғой, мінез құлқына байланысты, біліміне байланысты деген сияқты. Бұл керек дүние, керек болмаса бұндай тренингтер болмайды дедім, мысалы, бұл керек дүние жағынан. Спортшы ретінде, әке ретінде, егер сізге сондай тренингті жүргізуге, елге ақыл айтуға ұсыныс түсетін болса, қатысасыз ба? Мүмкін қатысатын едім, мүмкін. Егер ақыл беру, айтып өзің білгеніңді айт, бөліскен ол жақсы ғой ол. Мүмкін біреуге болмаса біреуге пайдасы тиеді. Рас. Жаңа сіздің сөзіңізден әкелер табыскер болу керек, мол жалақы алу керек дегенде айтып қалдыңыз ғой. Жалпы соған қарап, қазіргі кезде әкелердің абыройын сол тапқан табысымен, жалақысымен ғана есептейтін қоғамға келіп қалған жоқпыз ба деген ой туады. Енді ол психология ғой, психология, адамның психологиясы. Неғұрлым табысы көбірек болса, даусы да өктем шығады. Иә. Енді ондай бар, бірақ енді ойлаймын, тұр жаңа табыс табатын, жақсы табатын әкелерге айтатын тұр, әрқашанда асқақтамау керек та, ақылға салу керек. Сол себептен солай болған дұрыс негізінде. Жалпы қазіргі кезде қазақ әкелері өздеріне артылған міндетті қаншалықты орындап жүр? Сіз қалай ойлайсыз? Әрқалай. Жақсы әкелер де бар, жаман әкелер де бар. Әрқалай дегеніңіз сол ма? Сол. Жақсы әкелер де бар, жаман әкелер де бар. Неше түрлі адамдар болғаннан неше түрлі адамдар кездеседі, неше түрлі әкелер кездеседі. Оның бәрі жаңа тәрбиеге байланысты, генетикаға да байланысты мысалы. Көп сондай дүниеде болады. Әркім негізі біреуге еліктеп, біреудің үлгісін алып өсуі керек қой. Сонда жаңағы жақсыға еліктегеннен жақсы адам шығады түбінде. Негізде еліктеген жақсы ол. Сіздің спорттағы әкеңіз кім? Енді біз әкеңіз болғанда қалай еліктегенім ба? Иә, спорттағы әкеңіз деп сұрап отырғаным сол. Біз көп адамдарға еліктедік мысалы. Біз жаңағы түскеннен интернатқа мысалы түскеннен кейін мысалы бізді жаттықтырушылар бізге сол кездегі мысалы әлемдік деңгейде жаңа үлкен нәтиже көрсетіп жүрген дүниежүзілік спортшылардың да соның бәрін таныстырып солар сияқты болыңдар деп бізге мысалы сол кісілер туралы оқытатын, сол кісілерді біз жаңағы тәрбие ретінде алдыға қоятын мысалы. Соларға қарап өстік бәріміз мысалы. Оның ішінде мысалы өзіміздің ағаларымыз мысалы жақсылық үшкен бір Шәміл Серіков, жаңа Еркін Көзін Аман Жол ағамыз бар, Әбіл Сейт Айқан, тағы да өзімізден алдымызда көп өте, көп спортшылар көп болды ғой. Соларға мысалы қарадық мысалы, солар сияқты болғымыз келді. Одан да бір жаңа айтып, дүниежүзілік басқа спортшылар болды мысалы, ресейлік спортшылар, Белоглазов дегендер, Фадзаев, көп қой айта берсең мысалы. Солар сияқты болу керек деп айтты бізге мысалы, соған біз тырыстық. Жақсы. Қазіргі кезде қазақ балаларына жетпейтін тағы бір нәрсе дейді ғалымдардың пікірі, жалпы мына әлеуметтанушылардың пікірі. Қазақтың ата-әжелерінің мектебінің әлсіреп кетуі. Сіз балаларыңызда ата-әже мектебі, мектеп әрине тырнақшаның ішінде қаншалықты бердіңіз? Менің әке-шешем ерте кетті, сол себептен ол көп мысалы ол кісілерге. Менің әкем мысалы, мен балаларымды көрген жоқ, шешем көрді бірінші ұлымды, екі жасқа келгенге дейін, меніңге марқұм болып кетті, сол себептен. Ағайында ата-әжелер бар ғой енді? Енді бар да, бірақ енді көп ол кісілерге көп не қылмадық, апармадық. Өзіміз тәрбиеледік балаларды. Көбінесе мен айттым ғой, жарыстарда болдым ол қайда, сол себептен олар үйде анасының тәрбиесінде. Бірақ бауырлар бар, нелер бар, ағайындар, бірақ енді апа, әженің көп несін тәрбиесіне бәді. Ана мамасы жағының әкеш, соны үлкен ұлым біраз сол кісілердің тәрбиесін алды біраз. Енді екінші ұлым ол тада өзіміздің. Баланы өскенше бағасың, немерен өлгенше бағасың дейді қазақ. Бұйырса енді алда немерелеріңіз болса, өздеріңіз бағасыздар ғой. Енді бір көреміз оны, уақыт көрсетеді. Олым бере ма, бермей ма дегіше. Уақыт көрсетеді, енді бала тәрбиелі болмаймыз. Негізінде әке-шешесі өзі қарағанда дұрыс. Мен өзім ойлаймын да. Енді біз көмектесесің ғой, қарайсың, ақылыңды айтасың. Бірақ алып-алып, біреулер болды, апап толып береді. Ол да мен ойлаймын дұрыс емес деп. Кейбірге бұландай бір кезеңде болып атады, мысалы, әке-шешесінің қолын, апасының қолында өскен балалар әке-шешесіне, мысалы, мойындамайды әке-шешесін. Кейбірге ерте кетіп қалған анасының қолында өсіп келеді да, сөйтіп ерте кетіп, ана кісілер кетіп қалғаннан кейін екі бүйтіп қалады да бала. Кейін мойындамай кететіндер бар. Мен де сол ата-апамның қолында өскен балам. бірақ абырой болғанда мен 6 жасымда мектепке баратын кезде апамыздың көрегендігі, атамыздың көрегендігі әкешем қолына берген. Бірақ дей тұрғанмен әлі күнге мен үйде апасының баласы, атасының баласым. Негізі ол мектеп қазақ отбасы үшін керек. Сондықтан анау қазақтарда тұңғыш немерені шалгемпірдің қойнына сап береді ғой. Сондықтан немерені бағып бақытын дейсің. Мәулен аға, мынау қазіргі кезде балалардың дені әйел адамнан тәрбие алып атқандай. Үйде анасы, балабақшада тәрбиешілер ана әйел адамдар, мұғалімдер әйел адамдар. Кейін университетке барғанда да көпшілік оқытушылар әйел адамдар. Шындап келген кезде еркектің, әкенің тәрбиесі азайып қалған секілді. Сіз қалай ойлайсыз? Азайып қалды, еркектерді көбейту керек. Еркектерді жаңағы сондай жұмыстарға, ойлаймын, жаңағы мұғалімдік жұмыстарға көбірек еркектерді алу керек деп ойлаймын. Тәрбиешілерді мысалы жағынан. Ол баяғыдан айтылып кеткен сұрақтар осы. Сіздің балаларыңыз қандай мамандық таңдады? Менің медицина, содан кейін заңды бітірді, екіншісі. Өзіңіз педагогикаға берген жоқсыз? Педагогикаға бермедім. Өздерін таңдау ғой? Өздерін таңдау, иә. Адам өз таңдау болу керек қой, жақсы көру керек. Әр мамандықты балаға таңдау беру керек. Сол себептен таңдап барса, сол жерде профессионалдар шығады ғой. Өздеріңде журналистиканы таңдап бардың ғой. Сіздің пікіріңізше жақсы әкелер кімдер? Бізде бар ма қазір қоғамда жақсы әкелер? Кімдерді атап өтер едіңіз? Жақсы әкелер көп қой, көп жақсы әкелер көп. Енді бөліп айтпай қояйын енді. Біреуін айтсаң біреуі ренжіп қалады. Иә, біреуін айтсаң біреуі ренжіп қалады. А так мықты азаматтар көп қой бізде, өте көп. Жеткілікті. Барлығы өте. Жақсы. Ана хабарымыздың соңында көрерменге айтар егер ниет тілегіңіз болса. Әкелердің әңгімесіне байланысты. Енді отбасыларыңыз аман болсын, заманымыз тыныш болып, тек баршылық болып, балаларымызды болашақта ойлаған өзіміздің ойымызға қанағаттандыратындағы бала тәрбиелік, қоғамға пайда келтіретін. Қазағымыз аман-есен болсын, заманымыз тыныш болсын. Тек жақсылық тілеймін отбасыларына. Құрметті Мәулен Сатынбайұлы, арнайы уақыт бөліп студиямызға келіп, сұхбат бергеніңізге алғыс білдіреміз. Өзіңіздің де ісіңізге береке тілейміз. Рахмет. Сіздерге де. Қазақ өсіп өркендеу үшін әкелердің ірілігі, сөз мен ісінің бірлігі керек. Олай болса, ірі болайық, қымбатты әкелер. Эфирде есендікпен жолыққанша.